Ұлыбританияда мерзімнен бұрын өткізуге жоспарланған сайлау қарсаңда парламент таратылды. Осыған байланысты премьер-министр Тереза Мэй, корольдік патшайымы Елизавета II-мен кездеседі. Айта кетейік, Ұлыбританиядағы мерзімнен бұрын өтетін сайлау 8-ші маусымға жоспарланды. Саяси науқан өткізу туралы ұсынысты премьер-министр Тереза Мэй жасаған еді. Ол бұған дейін елде 2020 жылға дейін сайлау болмайтын айтқаны, бірақ Brexit келіссөздерін тұрақты жүргізу қажеттігіне байланысты шешімін өзгертті. Корольдік заңы бойынша парламент сайлау күніне 25 жұмыс күні қалғанға дейін таратылуы тиіс.